Өткен жылдың 90 айында мемлекет башысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл саласындағы бірқатар заңнамалық өзгерістерге қол қойған. Егер бұрын Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 367 бабының 2-ші бөлігінде көзделген айтарлықтай мөлшерде пара беру қылмысы орташа ауыр деп есептеліп, ол үшін ең жоғарғы санкция 5 жылға дейінгі бас бостандығынан айыру болса, қазіргі заңнамаға сәйкес бұл ауыр қылмыс қатарына жатқызылды. Жазада қатаңдатылды. Қылмыскер 7 жылға бас бостандығынан айырылады. Елбасы мен мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру мақсатында кезең-кезеңмен жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейту жөніндегі бірқатар маңызды заңнамалық шаралар қабылданды. Естеріңізде болса, 2019 жылғы қарамындағы қызметкерлердің сыбайлас жемқорлыққа үшін басшылардың отставкаға және тәртіптік жауапкершілігі институт енгізілді. Бас бостандығынан айыру мерзімдерін ұзартудан бөлек пара мен заңсыз сыйақы бергендер үшін де айыппұл сомасы өсті. Айыппұл көлемі бұған дейінгі 1 миллион теңгеден бірнеше есе артып отыр. Мысалы, пара немесе заңсыз сыйақы көлемі 10 мың теңге болса, кінәлі оны 10 есе көлемінде мемлекетке қайтарады. Ал 20 мың теңге үшін салынатын айыппұл көлемі 200 мың теңге. 100 мың теңге пара беру дерегімен сотталса, жаңа заңға сәйкес қылмыскерге сол соманың 20 еселенген мөлшеріне дейін айыппұл тағайындалады. Облыста сыбайлас жемқорлық қылмыстары үшін айыпталғандардың басым бөлігі құқық қорғау қызметкерлері, сонымен қатар 18 мемлекеттік мекеме мен 7 квазимемлекеттік сектор басшылары да істі болған. Мәселен, пара алған үшін Қазақстан Республика ішкі істер министрі батыс өндірілік әскери тергеу басқармасының Ақтөбе облысы бойынша басқармасының бастығы 49 миллион теңгеге, ал дәл осы басқармасының тергеуші 2,5 миллион теңгеге сомасына айыппұлға келіскен. Оның үстінде, мысалы, Ақтөбе облысы бойынша ішкі мемлекет аудит департамент басшысының орынбасары пара алғаны үшін 4 жылға бас бостандық айырылған. Сол сот үкімімен пара алу дерегінде бойынша Ақтөбе магистральдік жол бөлімші КТЖ ұлттық компаниясы филиалы Шалқар жол дистанциялық басқармасына 36 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Облысымызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке сенім артып, 43 шетелдік және жергілікті инвестор жалпы сомасы 4,2 триллион теңге болатын келісімге қол қойған. Таңшолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, Тәулік.